Қайырлы күн, құрметті ағайын. Эфирде әдеттегіде көзқарас бағдарламасы және мен Ирак Елекеев. Тарихын білмеген ұрпақтың болашағы жоқ. Бұл дәлелдеуді қажетпейтін аксиома. Бірақ Олжас Сүлейменов айтқандай, тарих ұзақ уақыт бойы саясаттың құлы шовинизм құрбаны болуы мүмкін. Бүгін хабарымызда ұлт тарихын қайта зерделеу мәселесін талқылаймыз. Қонағымыз тарих ғылымдарының докторы Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеттің профессоры, Евразия ұлттық ғылыми зерттеу орталығының директоры Зиябек Қабылдинов. Қош келдіңіз, зәке. Сәлеметсіз бе. Құрметті көрермен, қояр сауалдарыңыз болса, Астанадағы 55-37-10 телефонына хабарласуға болады. Ең бірінші мен қояйын деген зәке сұрағым, мына мемлекеттік хатшы Марат Тәжин. Ұлттық тарихты зерделеуде қатысты жиынды Евразиялық ұлттық университетті өткізу тегін емес шығар деп ойлаймын бір жағы, біріншіден. Осыған байланысты сіз осы оқу орнына қандай міндет жүктеліп отыр? Әрине, аға, сұрағыңыз өте орынды. Ең біріншіден Евразия ұлттық университеті іргетасын қалаған елбасы, ең бірінші мына классикалық университет, оның ең басты мақсаты гуманитарлық бағытта, оның ішінде тарихи зерттеулерді жеткізу, дұрыс деңгейге қою. Ол бірінші. Екіншіде осы Есіл өңірі, осы Ақмола өңірі, Астана өңірі тарихқа тұнып тұрған өңір. Ежелден хан, би, батырлардың өмір сүрген жері. Мына солтүстік Қазақстан бар, мына жағында көршілес региондар бар. Сонда қанша зерттелмеген тарихи жәдігерлер, тарихи оқиғалар жатыр. Ал енді осыған қоса 1996 жылы Евразия ұлттық университетінің құрған кезінде сол университетті Лев Николаевич Гумилев атымен атады. Ол ең бірінші тарихшы Лев Николаевич Гумилев. Одан енді тағы да қоса берсе айта беруге болады. Біздің ректорымыз Ерлан Батташұлы Сыдықов өзі де тарихшы, осы тарихи мәселелерге көп көңіл бөледі. Ал енді сол Марат Тәжин айтқан баяндамасын сіз өзіңіз қатыстыңыз ғой, мен де қатыстым. Әрине қатыстым. Өте мазмұнды екі тілде маған ұнаған, тағы да айта кетейін. Қандай сіз бір ой туды осыған байланысты? Әрине, бұрын Қазақстан тарихшылардың арасында осындай жоғары деңгейде тарихшылардың басын қосып, осындай терең-терең мазмұнды да мәселелерді қойған бұрында жиналыс болмаған. Сондықтан біз тарихшылардың ойымша тарихшылардың күні бүгінен сол күндерден бастап туды деп есептейміз. Себебі, мына егерде мемлекетіміз мықты болады десек, 30 мемлекеттің қатарына егерде кіретін болса, ең бірінші бізге жетіспейтіні қазақстандық жаңа патриотизм, оны ел басты айтты өзің жолдауында. Сосын одан басқа бізге Қазақстанға байланысты идеология. Егерде біз 22 жыл бұрын көбінесе әлеуметтік, экономикалық мәселелерді шешетін болсақ, енді идеологияға тура кірісуге енді заманның талабы отыр. Тағы да біздің көрермен сұрағы бар екен, тыңдап отырмыз құрметті көрермен. Айта беріңіз. Сәлеметсіз бе? Уәлейкум сәлем. Мен Астана қаласынан емедім. Тарих пәнінің мұғалімімін өзі жоғары оқу орындарында. Мына қазіргі жоғары, бірінші сұрағым, жоғары оқу орындарында мына Қазақстан пәнінен беретін мұғалімдердің барлығы мысалы үшін өзі тарихшы емес, шынына келген кезде журналист, мысалы үшін философтар осы тарих пәнінен. Біз сияқты заңгерлер бар шығар ішінде. Екіншіден жоқ, ондай мәселе онда емес. Екіншіден мына тарих пәнінен мемлекеттік емтихан алынамыз бірінші семестрде, бірінші курстың. Осы кезде комиссия мүшесінде тек қана тарих отырмайды, басқа да пәндер. Сосын ана отырған студенттің уже мазасы кетеді. Мен осы сұрағым осы. Екі сұрақ қой енді. Әрине, енді тарихшылардың сол бір ойланып жүрген, бір проблемасы, мәселесі болып жүрген осы екі сұрақ деп те айтуға болады. Бірінші сұраққа қалай жауап беруге болады? Әрине, сіз дұрыс айтасыз, мына соңғы уақытта тарихқа көңіл бөлінбей келе жатты. Мына өзің мемлекеттің беріп отырған гранты, мына биыл 70 қана орын берді мына тарих мамандығына бакалавриатқа. Бізде мысалы Астана аз ба, көп па? Салыстырма ретінде айтсаңыз. Мен ойлаймын, өте аз.
Мысалы, 1892 жылы Целинградта педагогикалық институт болды. Онда халықтың саны 200 мыңға жетпейді. Бар болғаны. Қазір 800 мыңға жақындадық. Бізде тарихи факультеті жоқ. Мына бүкіл сол бүкіл республика бойынша шығарылатын мамандардың саны дайындайтын 70. Бұрын бір ғана бір ғана. Неге себебін айтайын ба? Айтыңыз. Тарихта бизнес жоқ қой енді. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Сондықтан ол мәселе бар. Мәулем жылдан жылға енді осында үлкен мәжілістен кейін бакалавриатқа орын көп береді деп ойлаймыз. 10 есе көбейтсе де мына бакалавриаттың саны ол артық етпейді. Артық етпейді. Мына Астанада 80-ге жуық мектеп бар. Олардың мына тарих пәнінен беретін мұғалімдер былай қояйық, математика, физика бар. Оларға мұғалімдерді қайдан аламыз? Егер де оларды Астанада республика көлемінде дұрыстап дайындамаса, саны жетпесе, санда сапа болмаса. Ал екінші сұрақ шын. Екінші сұрақ келетін болсақ, мына біздің көрермен сұрақты өте дұрыс қойды. Мемлекеттік емтихан болған кезде тарих ұстаздар, тарих ұстаздар, тарих пәнінен беретін ұстаздар міндетті түрде болу керек. Әрі студенттерде міне жаңа келген, міне өңір-өңірден жас балалар жақсы оқысы келеді. Міне тестқа, сұраққа дұрыс жауап бермесе, міне мысалы тарихшы отырмаса, ол кімнен сұрайды ертең? Сондықтан мына мен ойлаймын, білім министрлігі осыны тыңдап отыр, осы олқылықты жөндеп қалпына келтіреді деп соған сенімдіміз аға. Осы тарих факультетінде басқа ешқандай факультеттер бар ма? Осы тарихқа байланысты. Мына енді республикада бізде 100-ден асым жоғарғы оқу орын болса, сонда 23-інде аға, ана тарихи сол тарихқа байланысты мамандарды бакалавр, магистрлар дайындайды. Ал енді факультеттерге келетін болсақ, бізде Қазақстанда ұшақ қана факультет, бірінші таза факультет, тарихи факультет. Ол бірінші мына АГУ атында, Абай атындағы университетіміз, педагогикалық университетіміз. Екінші Ақтөбедегі педагогикалық институт, үшіншіде осы Қарағандыда. Ал енді классикалық университеттердің ішінде мына ұлттық статусы бар, бірде-бір университетте таза тарихи факультет жоқ деп айтуға болады бүгін. Мына Әл-Фараби университетінде де таза тарихи факультет жоқ. Енді Зеке, мен өзімде қатыстым ғой сол жиналысқа. Марат Тажин сөйлеген сайын осы тарихшылардың көбісі қол шапалақтап отыр. Сонда бүгінгінде әлі бір басқа бір нелерде жоғарғы білім институттарында тарихи факультет ашқан жоқ па сонда? Әлі осы сөзге байланысты бүгінгінде қорытындысы жасалған жоқ па деген сұрақ туып отыр. Әлде келесі жылдан басталмасын барлығы. Жоқ аға, сұрағыңыз өте орынды. Мына бір жұма бұрын Евразия ұлттық университетінің ректоры Ерлан Батташұлы брифинг жүргізді осы медиацентрде. Сонда бүкіл елге, бүкіл әлемге хабарлады. Евразия ұлттық университетінің негізінде тарихи факультет құрылып жатыр деп. Мен білімше осы бір-екі айдың ішінде сіз бен біз мына бүкіл ел боп ана презентациясын көреміз, тұсаукесерін көреміз. Біздің ойымызша мына Лев Николаевич Гумилевқа байланысты жылда қазан айында евразиялық форумдар өтіп тұрады. Биыл 10-шы форум болады. Оның үстіне осы 24-ті, 25-ті, 26-шы қазан күндерде тарихшылардың екінші үлкен конгресс өтеді. Сол кезде мен ойлаймын, осы Евразия ұлттық университетінің жаңа тарихи факультетінің тұсаукесерін куәгері боламыз. Тыңдап отырмыз, құрметті көрермен, айта беріңіз сұрағыңызды. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Аға, сізге сұрақ, өзім тарих пәнінің мұғалімімін. Иә. Мектептерде тарихи карталар жоқ. Мысалы, Қазақстан тарихы болсын, дүниежүзі тарихы болсын, кәдімгі тәуелсіз Қазақстанның көзқарасымен өтетін карта жоқ. Ескі карталармен өтеміз мектепте. Сол неге бізде карта шықпайды өзіміздің? Өте айту өте дұрыс. Баяғыда біз бала кезімізде жарда карта тұрушы еді ғой баяғыда. Әрбір үйде. Бүгін жоқ. Сол кезде біз ойнайтын едік. Әріпіне байланысты қандай қалалар бар, қандай мемлекеттер бар деп. Жақсы білетін едік біз. Аға, біздің көрермен сұрақты өте дұрыс қойды. Мына 5-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін бізге бүгінге дейін сапалы түрде карталар жоқ деп айтуға болады. Сондықтан
мына тиісті мына мекемелер, мына Алтынсарин атындағы академияма, оқулық орталығыма, білім және ғылым министрлігіме осы жақын уақытта осы істі қолға алып, осын жасау керек. Мен білуімше, мысалы, 8-ші сыныптарға байланысты, бұрын Жанұзақ Қасымбаев ағамыз, белгілі тарих ғылымының докторы, профессор бір кездерде жасаған. Бірақ ол кісі өкінішке орай дүние кетті, сондықтан осы жұмысты қолға алу керек. Шәкірттері қайда ол кісінің? Енді шәкірттері болғанда оны жалғастыру керек қой, ары қарай. Әрине, сіз дұрыс айтасыз, шәкірттері біз, бірақ әр адамның қолынан келе бермейді. Оны мына географ бар, оны ғылыми зерттеу институттары бар, география бағытындағы, оның тарихшылар бар, солар бастарын қосылып, осындай сапалы түрде осы тарихи кафедраларды жасау керек. Ол керек. Карта болмаса, дұрыс ана тарихи пәнді оқытуға болмайды, мүмкіншілік жоқ. Сосын, Зәке, Марат тәжің айтқан бір сөз бар, оқулықтар бізде жеткіліксіз. Әр өзінің ойынша шығарады осы тарихқа байланысты. Оған қалай жауап бересіз? Енді оған өзімізді 8-ші сыныптың Қазақстан тарихы пәнінен оқулықтың авторымыз, сондықтан жауап былай берер едік. Ең біріншіде, мына мектеп деңгейінде жақсы жаман болсын, оқулықтар 100% бар тарихтан, 100% бар. А енді ол жылдан жылға мына басылымдар мына 4 жылда бір рет жаңаланып отырады ғой. Сол кезде сапасы жақсы болып келе жатыр. Қазіргі деңгейдегі мектеп оқулықтардың сапасы жақсы деп өзім сол баға берелім. Ол бірінші. Ал енді жоғарғы оқу орнына келсек, аға, мында проблема әгіл тегіл. Не себептен? Кеңес үкіметінде, мысалы, біз Омбы мемлекеттік университетінің тарих факультетінде оқыдық. Бірінші семестрде 10 предмет пән өтетін болсақ, бізде кем дегенде 10 оқулық алдымызда жатады. Оңды болсын, жаман болсын, ескі болсын, жыртылған болсын, алдымызда болады. Ал қазіргі заманда жоғарғы оқу орындары басқа жаратылысту техникалық, басқа мамандықтарды алмайық. Осы тарихшыларды дайындағанда алсақ, біз осы мәселеге тікелей осы проблемаға ұрынамыз. Себебі мына орыс тобын алмай қой, қазақ топтарында мына бакалавриат тарихшыларды дайындағанда оқулық жетіспейді. Менің ойымша, ол мәселені білім және ғылым министрлігі қолына алу керек. Ең бірінші, қандай оқулық керек? Олардың бүкіл республика көлемінде саны қанша болу керек? Соны анықтау керек те, осы бағыттың, осы периодтың, осы тарихтың кезеңінің мамандарын тауып алу керек те, мектеп оқытушыларының басымен бірге қосып, жоғарғы оқу орнында оқитын ұстаздардың осы оқулықтарды жасау керек. 100% біз жасауымыз керек. Неге жасалмаған, мен сізге айта кетейін, біз балон жүйесіне қол қойдық та, былай келдік. Біз Европаның, Американың мықты үздік жолдарымен келе жатырмыз. Оларда авторлық оқулық жазады екен. Бірақ авторлық оқулыққа жеткенше, олар 100% өздерінің стандарт түрде оқулықтарын жоғарғы оқу орынға жасап алған. А содан кейін авторлық оқулықтары көшті. Біз 100% жасамадық та, авторлық оқулықтарды әр жерде, әр жоғарғы оқу орын өзі жаса берсін деп, олар сілтей салдық. Ол сілтеуге болмайды. Біздің егер де 100% оқулықтарды мына тарихи маманды игеріп отқан, басқа мамандықта оқып отқан, әсіресе қазақ тобында оқып отқан студенттерге жасап бермесек, ертең біз сапалы түрде мамандарды ешқашан дайындай алмаймыз. Сіз айтпақшы, аксиома. Зәке, көрермен күтіп қалыпты, бізді тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Сағыңыз. Мен осы көзқарасты қазір көріп отыр, бір сұрақ қойғым келіп отыр. Қазіргі таңда ұлттық педагогикалық тәлім тәрбие беретін университеттер өте көп. Соның ішінде қазіргі біздің ұлттық тарихымызды зерттеп жүрген мынау университеттердің ішінде очень заочный дейді ғой, очень оқығандар ма, жоқ әлде заочный оқығандар ма? Қазір қит етсе мұғалімдердің бәрі сауатсыз дейді, мұғалімдердің бәрі сауатсыз дейді. Сонда очень оқығандар сауатты ма, заочный оқығандар сауатты ма? Бұл бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, ұлттық бірыңғай тестке бағасына қарамастан, екінші сұрақ, ұлттық бірыңғай тестте төмен балл жинаған. Екінші, сол ұлттық бірыңғай тестте төмен балл алғандарды қазіргі университеттер өздері шақырып жатыр. Шығармашылық жұмыспенен былай былай сыбайлас жемқорлық арқылы қабылдап жатқан жерлер өте көп. Соны ал жақсы еді. Енді лауазымымыз ондай жоқ қой енді, бірақ сонда да тырысыңыз жауап беруге.
Әрине, мына негізі мына посткеңесте мына сырттай оқитын бөлімдерді кішкене қысқартып атыр. Мысалы, мен білетін Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінде сырттай бөлім тіпті жоқ. Евразиялық университет жоқ. Евразиялық университет. Мына Евразиялық университетке бар ғой басқа. Дұрыс аға. Евразиялық университетіне келетін болсақ, 5 жыл бұрын мына сырттай бөлім бізде де жабылды. Себебі шынын айту керек аға, егер де базалық бірінші білім, жоғарғы білім мына күндізгі бөлімде алмаса, мына сырттай білім алу қиын. Сондықтан сапа ол жерде болмайды. Сондықтан мына осы үрдіс дұрыс та сияқты шығар. Бұл Астанаға келетін болсақ, шынын айту керек. Егер де бізде бүгінгі дейін өкінішке орай Астананың халқының саны 4 есе, 5 есе өсті. Бүгінгі дейін бір де педагогикалық институт бізде жоқ. Сонда мына біздің көрермен сұрақ қойғанға сұраққа тура келеміз. Мына бізді кім оқытып отыр? Көбінесе менің ойымша біздің балалар да оқып отқан осы мына білімі сонша жоғары емес, мықты емес заучтар. Сосын жекеменшік мына вуздарды мына аудандарда құрылған кезінде облыс орталықта құрған материалдық базасы дұрыс емес. Солардың түлектері бізде оқып отыр. Енді қазір тағы солар жинап жатыр дейді мінекей, көрерміз айтып отыр. Негізі дұрыс айтады, ол ондай олқылықтар болмау үшін осыны мемлекет білім министрлігіне жеткізу керек қой. Енді мен ойлаймын, білім және ғылым министрліктің өкілдері тыңдап отқан шығар. Ең бірінші біздің Астананы көркейтеміз десек, мықты қала қыламыз десек әлемнің, ең бірінші бізде бір емес 2-3 педагогикалық институт ашу керек. Ашпаса бізден енді мен өңірлерде дайындалатын мамандарға, сырттай оқитын мамандарға мен күмән келтіріп отқан жоқпын. Жекеменшік жоғары оқу орындары адам басының қабілетіне байланысты, бірақ та жалпы қарағанда, жалпы көзқарас, қоғамның көзқарасы ол жерде мықты маман ешқашан да дайындалмайды. Себебі материалдық оқу әдістемелік база негіз онда аз немесе жоқ. Зәке, жаңа бір сөзіңізді сіз айтып кеттіңіз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев айтқан жаңа қазақстандық патриотизмді қалыптастыру қажет деп. Осыған байланысты сіздің Евразия университетте қандай жұмыс істеліп жатыр? Соның ішінде сіз басқарып отырған тарих пәндеріне байланысты мінекей осыны бұл. Бірінші солай жеткізу керек қой деп ойлаймын ғой мен осы қазақстандық патриотизмді. Аға, дұрыс айтасыз, мына тарихтың, тарих пәнінің, тарих ғылымының, тарих білімінің мына жаңа Қазақстан патриотизмін қалыптастыруға күші өте көп те молды. Сондықтан біз осындай жағдайды пайдаланып мына тарихшыларды жұмылдырып мына жаңа Қазақстан патриотизм бағытында жастарды тәрбиелеуіміз керек. Оны қай жерде, қай бағытта дайындау керек. Енді оның бағыттары көп, мен екі үшеуін айта кетейін. Мына Евразия ұлттық университетімен байланыстырып отырсыз ғой. Евразия ұлттық университетінде 25 жылдай студенттердің ізденіс отряды мемориальная зона атты осындай ізденіс отряд бар. Оның командирі біз халықтың арасында камбрик дейміз. Біздің Евразия ұлттық университетінің профессоры Майдан Көмеш Құсайынов жылда 15-20 біздің студенттерді мына Ленинградтың түбінде 113 атқыш дивизия сол жерде жатқан, немесе мына Харьков түбінде 1942 жылы 106 қазақ атқыш дивизиясы құрдымға кеткен жерді қазба жұмыстарын жүргізіп, балаларды патриоттық рухта тәрбиелеп келе жатыр. Оның енді күші патриоттық мына не беретін, сезім беретін, тәрбие беретін орны өте ерекше. Соны осы біз бүкіл Қазақстан болып тәжірибе алып, бізде Қазақстанда 50 шақты әскери құрылымдар болған. Соны іздейтін, соны іздейтіндер кім? Бір дивизияның біреу соңына түсіп зерттеп жатыр, екіншісін зерттемей жатыр. Сондықтан өңір бойынша Қазақстанның облыс орталықтар бойынша осындай ізденіс отрядтарды көбейту керек. Сонда ғана біз мықты патриоттар бізде пайда болады. Себебі бір екі жұмаға осы мына ізденіс жұмыстарға барып келген, осы соғыс болған жерлерді қазып мына көмусіз қалған мына біздің азаматтар тауып алғандар, олар өмір бақи патриот болып қалады. Осы жұмысты ешқашанда біз тоқтатпауымыз керек. Одан басқа Евразия ұлттық университетінде жылда археологиялық, этнологиялық, фольклорлық экспедициялар тұрақты жұмыс жасайды. Соған да ондаған жүздеген студенттер тартылады. Әрине, тарихқа байланысты. Солар да бір сезонға, бір экспедицияға барып келіп, мәңгі Қазақстанның патриоты болып қалады. Осындай жұмысты біз пайдалануымыз керек. Мына жерде бір аға рұқсат болса айта кетуге
айтса кетейік. Біз ойлаймыз, мына шетелге де біздің тарихлар жіберіп жатырмыз, архивтардан да, мұрағат, мұражайларында тың деректерді алып келейік, тарихымызды жандандырайық, зерделейік, жаңа тұрғыда қарайық деген әңгіме күшейіп отыр ғой. Бірақ та кетті жатыр ғой, мен естуімше. Дұрыс айтасыз, 20 шақты адам барды, уже келді, уже баянда батырда жұмыстарын. Менің ойымша, бізде 400-500 мың студентіміз бар. Жазды күнде екі шайды олардың қолы бос. Біз неге аул-аул, өңір-өңір, регион-регионға әгілерді жіберіп, қазақтың шежіресін, өңірлік тарихын, мысалы, ел аузында жүрген әңгімелерді, фольклордық үзінділерді, шығармаларды, дастандарды, осы мысалы топонимиканы, гидронимияны неге зерттетпейміз де, оларды жұмысқа салмаймыз. Олар да мамандар ғой енді. Дұрыс айтасыз. Негізі ол тарихшы болуға міндетті емес. Филолог болсын, математик болсын, физик болсын, осы жұмыстарға жазды күні барып келсе, олардың материалдарын алып келіп, мұрағатқа тапсырып, немесе хрестоматия қып шығарса, олардың атымен пәленбай, жаз уақытта студент жинап алып келді. Сұрақ бар екен, тыңдап отырмыз. Қоя беріңіз сұрақ. Иә. Зәбек аға, менің қоятын сұрағым Аягөз ауданынан. Біздің мектепте Ұлы Отан соғысы қазақтар үшін соғыс емес, орыстардың соғысы деген. Иә. Осындай тарихты бітіріп келген мұғалім мектепте қалай жұмыс істеп жүр? Мен соған таңғалып отырмын. Ал, пікіріңізді айтыңызшы осыған байланысты. Рахмет сұрағыңыз. Жақсы, сұрағыңыз түсінікті. Мен ойлаймын, ол соғыс жалғыз ғана орыстың халқын қана емес, ол Ұлы Отан соғысы болып қала беру керек. Себебі ол кезде біз бір мемлекеттің құрамында болдық. Қазақстаннан Ұлы Отан соғысының майданына аттанған бүгінгі соңғы деректер бойынша 1 700 000-дай біздің азаматтар. Солар сонда текке соғысты ма, орыстың егемендігі үшін, кеңес одағының болашағы үшін ғана соғыс деп мен айта алмаймын. Олар өзінің жанұяларын, өзінің қаласын, облысын, тұтас қазақ жерін сақтап қалуға жандарын берді. Рахмет, анандай енді оқытушы олай айтуға несі болмау керек. Мен қолайсыз сұрақ қояйын өзіңізге енді. Соңғы кезде осы плагиат дегенді көп айтып жатыр. Асқар Жұмаділдаев, ана Өткелбай ағамыз. Өтелбаев, аға. Иә, сол кісілер бір екі рет осы мәселені қозғады. Ана Асқар Жұмаділдаев белгілі математик ол. Сол айтады, мынау 90-80% шіріндіктердің көбісі шында да жазып алған деп айтып алады. Осыған сіздің пікіріңіз қандай? Енді мен... Енді осының бәрі басталды. 90 жылдан кейін басталды осының бәрі. Оған дейін кандидатты қорғау үшін ол 15 жыл жүруі керек. Солай ма, солай емес пе? Әрине. Аға, сіз сұрақты өте орынды дұрыс қойдыңыз. Енді бір жағынан енді шенеуніктерге ғылыми атақта керек жоқты ғой. Енді мына білім саласында... Енді басталайды осыны. Білім саласында, ғылым саласындағы жұмыс жасамағасын оларға ғылым атағы керек жоқ. Әрине, олар карьер үшін жазады. Енді жазғасын, енді шынын айту керек, адал жазу керек, таза жазу керек. Мына плагиат деген болмау керек. Мысалы, Европа, Америка мемлекеттерінде егерде дипломдық жұмысында, мақаласында бір ғана студент бір сөйлем плагиат жасса, ол студентті екінші рет осы университетте дипломдық жұмысын қорғатпайды. Бізді болашақтан амандық болса осындай деңгейге жетеміз деп ойлаймын. Енді ал енді 90 жылдар шенеуніктердің көбі осылай ғылыми атағы үшін диссертация жазған ол белгілі. Оны мейлім тиісті органдар бар, оны қарау керек, бақылау керек, антиплагиат деген жүйені енгізу керек. Ұшуға жіберем бе деп осы? Сұрақты қоя отырып өзіне. Енді бір жағынан енді аға ондай өгеру жоқ, бізге татулық керек, бізге бірлік керек, бірін-бірімізді шұқыла бергеннен не пайда? Себебі екінің біреуі сондай қазір, жасырмайды. Енді сіз дұрыс айтасыз, аға, дұрыс айтасыз. Енді бір өзіңіз айтпақшы, 80-90% қазір плагиатпен жазғандарда алуасақ, ертең біздің қоғам бұлай төңкеріліп кетеді. Сондықтан кішкене ақырын ептеп, ақырындап қарау керек. Бүгін көзқарасты қонағы болған тарих ғылымдарының докторы Лев Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университетінің профессоры Зиябек Қабылденов. Сізге көп рахмет, келгеніңізге. Ал, келесі күнше аман сау болыңыздар, құрметті көрермендер.